Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Қызылорда облысы Сырдария өзеніндегі су деңгейі қауіпті деңгейге жетті. Сырдария өзеніндегі Жосалы гидробекетінің тұсында мұз жиналуына байланысты су деңгейі көтеріліп отыр. Осыған орай Қазгидромет мамандары әр 4 сағат сайын оның деңгейі өлшеніп бақылау күшейтілгенін айтады. Айта кетейік, өзен арнасындағы қауіпті деңгей 680 сантиметр, ал шекті деңгей 720 сантиметр деп белгіленген. Облыстық жұмылдыру дайындығы басқармасының мәліметі бойынша бүгінде Қызылорда су тоспасынан секундына 370 текше метр су түсіп жатыр. Өзен арнасынан асқан жағдайда Қармақшы ауданы тұсында су жайылу аймақтары белгіленіп, бөгеттер шегенделген. Сондықтан елді мекендерді су басу қаупі жоқ дейді басқарма мамандары. Сырдария Жосалы су бекетінің соңғы 4-тегі мәліметі бойынша судың деңгейі 678 сантиметрге көтеріліп отыр. Өзен жағалауына су шығу қаупі бар деген дабылды ескерту берілді және тиісті мекемелерге таратылды. Ал Қостанай облысының Рудный қаласында 330 миллион теңгеге былтыр ғана салынған шолу дөңгелегі қайта бөлшектеліп алынып тасталмақшы. Ауданаралық экономикалық сот осындай шешім шығарды. Бұл аттракцион айналасындағы даудамай өткен мамыр айында басталған болатын. Шолу дөңгелегінің кабиналары жоғары биіктікте желмен қаңбақша қаңғалақтап өздігінен шыр айналған. Оны көрген жұрттың зәресі кетті. Оған өкілдері бірден сотқа шағым түсірген. Содан кейін барып қана шолу аттракционын пайдалануға тыйым салынған. Бұл нысанға тапсырыс беруші Рудный қалалық әкімдігінің құрылыс бөлімі. Салушы мердігер Алатау Горстрой серіктестігі. Мемлекеттік сатып алуға қатысқан осы қос тарап енді шолу дөңгелегін бөлшектеп алып тастауға міндетті. Облыстық экономикалық соттың үкімі міне осындай. Бірақ көңілде көп күдік қалды. Адам өміріне қауіпті, талапқа сай келмейтін қымбат аттракцион қайдан алынды. Жұмысты қабылдап алғандар қайда қараған. Ол жағы жұмбақ болып қалды әзірге. Бұл барып тұрған сорақылық. Сарокин деген сарапшы осы шолу дөңгелегінің екі кабинасын таразыға салып өлшеген. Олардың салмағы да, техникалық жағдайы да талапқа сай келмейтін болып шықты. Неге сай емес дейсіз ғой? Себебі елге заңсыз әкелінген. Сондықтан құжатқа қол қойып қабылдап алған өкілетті орган өкілдерінің де бұл жерде кінәсі бар. Жаңа жылы басталмай жатып, елімізде азық-түлік бағасының артқаны байқалды. Әсіресе әлеуметтік маңызы бар 19 түрлі тауар кемінде 0,1%-ке қымбаттаған. Мәселен, ағымдағы жылдың алғашқы аптасында қарақұмық 1%-ке, ал жұмыртқа 0,7%-ке өсті. Дәл осылай май, ірімшік, пияз, картоп және сәбіздің де бағасы өзгергені анықталып отыр. Ұлттық банктің мәліметінше, бұл факторлар елдегі инфляцияға тікелей әсер етеді. Мәселен, өткен жылы ет пен нан өнімдері айтарлықтай қымбаттап, теңгенің құнына өз ықпалын тигізген еді. Бірақ Ұлттық банк биылғы инфляция белгіленген 4-6% аралығында сақталатынын алға тартады. Қаңтар айы басталысымен әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдерінің бағасы қымбаттады. Мамандар мұны сұраныстың артуынан деп отыр. Толығырақ тілшіміз әңгімелейді. Бағасы қымбаттаған азық-түліктердің қатарында қарақұмық, жұмыртқа, макарон мен сүзбе, сары май, пияз, сондай-ақ картоп пен сәбіз өнімдері бар. Әсіресе қарақұмықтың бағасы 1%-ға өскен. Шарықтап кетпесе де күнделікті тұтынатын азық-түліктің қымбаттауы қалтаға әжептеуір салмақ, дейді тұрғындар. Кеше өткенімен мынау баға өсіп жатыр, тауарлар өсіп жатыр. Кеше енді өсуін жақсақ, бірақ енді тауарларды өсіру халыққа, қарапайым халыққа қиын. Ет, азық-түлік. Осы үшінде жаңағы май, ет, ұн дегендер. Бұның бағасы өте жоғары, қымбат. Бұл халыққа ауыр тиіп жатыр. Әлеуметтік маңыз бар азық-түліктің бағасы жіті бақылауда, дейді қала әкімдігінің мамандары. Бағаларды тұрақты ұстап тұру мақсатында алдын ала 12 мың тонна көкөніс сатып алынған. Бұл өнімдер жексенбілік жәрмеңкелерде арзандатылған бағамен сатылуда. В этом году, согласно проводимому
Жүргізілген зерттеулерге қарағанда, бейл бағаның өсуіне көгіністер мен дәнді дақылдардың аз жиналуы себеп болып отыр. Жаз өте істі құрғақ болып, бұл жағдай жиынтерінге әсер етті. Оның үстіне алдын алы сатып алынған көгіністердің қоры да азайып келеді. Дегенмен, жергілікті биліктің айтуынша, қаланың тұрақтандыру қорында жеткілікті мөлшерде қарақұмық өсімдік майы бар. Нарық бағасы белгіленген деңгейден асып кеткен жағдайда қордағы азық-түлік саудаға шығарылады. Гүлжан Көленқызы, Мұхит Құдықбаев, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы. Ал солтүстік Қазақстан облысында жаңа жылдан бастап тауық жұмыртқасы 5%-ке қымбаттады. Қазір өңірде сауда орындарындағы ең арзан жұмыртқаның ондығы 296 теңге тұрады. Жалпы бағаның өсуіне не себеп болды? Әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. 296 дороговато. Хотелось бы подешевле. Петропавл қаласының тұрғыны Нина Микрукова дүкенге келсе міндетті түрде тауық жұмыртқасын сатып алатын жандардың бірі. Себебі зейнеткер одан түрлі салаттар жасап, кейде тағам ретінде пайдаланатындығын айтады. Ал қымбатшылық болса, қалтаны қағып барады дейді ол. Бұрын көлемі кішкентай жұмыртқаның бағасы да арзанда болатын. Мәселен, жаздың күндері ондығын 230 теңгеден сатып алатын едім. Қазір міне 300 теңгеге жақын. Жаңа жыл мерекесі болған соң қымбаттаған шығар деп ойлаймын. Алдағы уақытта өз орнына түсер. Болмаса енді амалғанша осы бағамен ала береміз. Бүгінгі күні өңірімізде 5 құс фабрикасы бар. Өнімнің басым бөлігі өзіміздікі. Бірақ қаңтар айынан бастап бұл тауардың орташағына 4,8%-ке өскен. Яғни, қазір жұмыртқаның ең арзаны 296 теңгеден саудалануда. Дүкен сөрелерінде тіпті 360 теңгенің де жұмыртқасын кездестіруге болады. Әкімдіктегілер болса, бағаның қымбаттауын былай түсіндірді. Бұның себебі ол құс фабрикаларының директоры бойынша жемшөптің қымбаттауы себеп болады. Биыл жылдың басынан бастап құс фабрикаларына арналған субсидия күші жойылады деп айтылып жатыр. Бірақ та қазіргі біз олармен меморандум жасасқанбыз. Сол меморандум бойынша олар арзандатылған бағамен жіберіп жатыр. Есесіне жаңа жылдан кейін өңірде картоп 4, ал бірінші сұрыпты ұн бағасы 3,1%-ке арзандаған. Өйткені бұл өнімдер былтыр күзде тұрақтандыру қорына жеткілікті көлемде сатып алыныпты. Сондықтан оның бағасы жаз айларына дейін қымбаттамайды дейді жауаптылар. Самат Қайырденұлы, Руслан Әлиев, Петропавл, Хабар 24. Қостанай облысында биыл құс еті мен сұйық майдың бағасы қымбаттап отыр. Олардың құны былтырға қарағанда 3%-ке өскен. Әлеуметтік маңызы зор азық-түлік тізіміндегі тауарлардың көтерілуі бірнеше себепке байланысты. Қазір аймақта бройлерлі құс етін шығаратын жалғыз фабрика бар. Оның қуаттылығы халық сұранысын толық игеруге жеткіліксіз. Сәйкесінше облыс бұл бағытта негізінен импортқа тәуелді. Сұйық майдың жағдайы да сондай. Жергілікті өндірушілерден гөрі нарықта Ресейден әкелінетін тазартылған өсімдік майының үлесі басым. Ал нан, картоп, қант, жұмыртқа, жарма өнімдері сияқты әлеуметтік маңызға ие азық-түліктер бойынша баға тұрақты деңгейде сақталып тұр. Құс еті бізге, бұл бізде өзімізде өндіріледі, 5000 тоннадан артық, 6000 тоннан манайында. Бірақ сырт елінен, сырт жерден, Россиядан экспортталады. Импорт арқылысында келеді. Құс бойлер фабрикасы бұл өнімін көтеріп атыр. 18 жылдары, 17 жылдары 3200 тоннадай білетін болса, қазір бізде 4800, 20 жыл 5200 тоннаға дейін өнімін көтерінде атыр. Жахан жаңалықтары. Ирактың Васид провинциясында үкіметке қарсы наразылық шерулері өтіп, 60 адам жарақат алды. Олардың көбі тәртіп сақшылары. Полицейлер мен қақтығыс Васид университетінің жанында болды. Шерушілер сыбайлас жемқорлықпен бірге ақш пен Иранның елдің ішкі істеріне араласуына наразы. Толқулар Кербала қаласында да өтіп, онда 6 адам жапа шеккен. Айта кетейік, Иракта билікке қарсы шерулер былтыр қазан айынан бері жалғасып келеді. Тұрғындар жемқорлықтан ел экономикасы құлдырап, халықтың әл-ауқаты нашарлап кеткенін айтады. Сондықтан режимді толығымен ауыстыруды талап етіп отыр.
Ал Франция билігі халықтың көп наразылығын туғызған зейнеткерлік жасты 62-ден 64-ке өсіруден бас тартуға дайын. Бұл туралы премьер-министр Эдуард Филипп кәсіподақтарға жолдаған хатта мәлім етті. Үкімет басшысы мәселені жан-жақты қарастыру үшін кәсіподақ өкілдерінен тұратын кеңес құруды ұсынды. Айта кетейік, Францияда өткен 90 айынан бері үкіметтің зейнеткерлік реформасына қарсы ереуілдер өтіп жатыр. Наразылық акциясының салдарынан қоғамдық көліктің жұмысы бұзылған. Осы уақыт аралығында Париж бен өзге де қалаларда ірі шерулер өтіп, полиция мен қақтығыстар орын алды. Қырғызстандағы Баткен облысының тұрғындары өз аймағына әскери бөлімдерді жіберуді сұрап отыр. Олардың пікірінше бұл шара Тәжікстан мен шекарадағы қақтығыстарды тыюға тиіс. Осындай кезекті оқиға 9-шы қаңтарда да болды. Баткен облысындағы Көкташ ауылының тұрғындары бұл өтінішін ел президенті, премьер-министр және парламент спикеріне жіберді. Тәжікстан азаматтарымен үнемі болып тұратын қақтығыстардан шаршаған олар өкметтен көмек сұрап отыр. Жанжал болған сайын олар мал мүлкін тастап отбасылармен бірге қашуға мәжбүр. Ауыл тұрғындары осындай қорлықтан тек әскер қорғап алады деп санайды. Бүгінгі күнде байланысқанымызға қарағанда күн сайын шекараның арғы бетіне тас лақтырып оғатады. Осының салдарынан тұрмысымыз қиындап, өмірімізге қауіп төніп тұр. Ауыл тұрғындарының зәресі ұшып, тіпті түн ұйқысы кеткен. 9-шы қаңтарда Тәжікстан азаматтары Баткен қаласынан Көкташ ауылына бара жатқан автокөлікке тас жаудырған. Кейін түнгі сағат 3-те қырғызстандықтың үйіне де осылай жасаған. Ал оқиға орнына жеткен шекарашылар мен милиционерлерге тіпті оқ атқан. Осыған жауап ретінде Көкташ тұрғындары Ош Баткен Исфана күре жолын бөгеп тастады. Шахмат тәртібінде орналасқан елді мекендерді алмастыруды ұсынып отырмыз. Әрине, бұл тең дәрежелі алмасу болуға қажет. Ол үшін қандай жерлер келетінін білеміз. Қырғыздар мен тәжіктердің ауылдары шахмат тәртібімен орналасқандықтан тұрмыстық жанжалдар қарулы қақтығысқа ұласып жүр. Қырғызстан мен Тәжікстан арасындағы шекараның ұзындығы 1000 шақырымға шамалас. Оның жартысы әлі межеленбеген. Мұндай дау туғызған 70 жер телімі бар. Өткен жылы қақтығыстар саны азайғанмен мәселе әлі өз шешімін тапқан жоқ. Гүлзия Нақыпқызы, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан. Грузияда жүргізілген зерттеулер көңіл көншітпес нәтиже берді. Оған қатысқан балалардың 33%-нің қан құрамында қорғасын мөлшері жоғары болып шықты. Осыған байланысты жергілікті ақпарат құралдары дабыл қағып отыр, өйткені қорғасын қауіпті у екені белгілі. Ол адамдардың қанына қандай жолмен түскен және өкімет бұған қатысты қандай шаралар қабылдамақ? Грузиядағы тілшіміз толығырақ әңгімелесін. Екі баласы бар Анастасия Сущенко зерттеу нәтижелері туралы естіп, өз балаларын тексергісі келіп, қан үлгілерін сараптамаға тапсырды. Қорытындысынан шашы тік тұрыпты. Алдымен 3 жасқа толған үлкен қызымның қанын тапсырдық. Сараптама қорғасын мөлшері әдеттегіден 5 есе асып тұрғанын көрсетті. Зәреміз ұшып, 1 жасар ұлымыздың да қанын тапсырдық. Оның жасында бұл көрсеткіш 0 болуы керек, бірақ ол 119 болды. Өзімнің қанымда қорғасын мөлшері 5-6 рет асып тұр. Қайдан уланғанымызды анықтауға тырыстық. Анастасия күдік туғызған үйдегі бүкіл ойыншықтар мен заттарды лақтырып тастады. Тіпті отбасымен өзге жерге де көшіп кетті. Бірақ бұл нәтиже берген жоқ. Осыдан кейін барлық грузин тағамдарына қосылатын дәмдеуіштер күмән туғызды. Мамандар бұл жорамалын растады. Бәріміз тағамға қосатын дәмдеуіштерде қорғасынның үлкен мөлшері анықталды. Алайда бұл қан құрамында қорғасын мөлшері артуының себебі емес. Өйткені балалар ащы тамақты жақтырмайды. Біз дәмдеуіштер су, сүт және шаң үлгілерін Англияға сараптамаға жібердік. Оның нәтижесі көктемде белгілі болады. Осыдан 4 жыл бұрын Грузия Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы балалар қоры ЮНИСЕФ-тен көмек сұраған болатын. 2018 жылы бұл ұйым зерттеу жүргізіп, 1,5 мыңнан аса баланы тексерді. Олардың 25%-ында қорғасынның аз мөлшері, ал 16%-ында тым жоғары мөлшері анықталды.
Зерттеу қорытындысы бойынша қорғасын мен уланудың хаттамасын жасадық. Осыған дейін еліміздің бұл бағытта тәжірибесі жеткіліксіз болған. Сол себептен өткен жылы мемлекеттік бағдарлама жасадық. Көрсеткіші 1 децилитрге 5 микрограммнан асатын әрбір баланың отбасы тегін дәрігерлік кеңес алып, зертхана сараптамаларынан өтеді. Керек болған жағдайда еммен қамтамасыз етіледі. Биыл бұл бағдарламаның ауқымы кеңейді. Енді 7 жасқа жетпеген барлық балалардың міндетті түрде қанындағы қорғасын мөлшері тексеріледі. Ал көктемде ЮНИСЕФ көмегімен елде жаңа зерттеулер жүргізіледі. Ол адам ағзасына қорғасын қай жолмен түсіп жатқанын анықтау тиіс. Мейірлан Алтынбек, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Осы жылдың соңына дейін елімізде жаңадан денсаулық сақтау кодексі қабылданады. Қазір заң жобасын парламент мәжілісіндегі жұмыс тобы талқылап жатыр. Жаңа кодекс қабылданса, денсаулық саласында бірқатар оңды өзгерістер болады. Әсіресе медицина қызметкерлерінің мәртебесін көтеруге арналған баптар енгізіледі. Парламент мәжілісінің депутаттары Өскемендегі ана мен бала орталығы ұжымымен кездескенде осы кодекс туралы айтып берді. Әлеуметтік саланы әлдендіруге байланысты жоғарғы заң шығару органының атқарып жатқан жұмысына да тоқталды. Әсіресе биылдан бастап күшіне енген міндетті медициналық әлеуметтік сақтандыруға қатысты сауалдарға да жауап берді. Ауылды жерлердегі емханалардың материалдық базасын нығайтып, дәрігер мамандарды дайындауға ерекшеліктерге тоқталды. Осы дәрігерлердің беріп жатқан, істеп жатқан жұмыстары сапалы болу үшін және білім алған кезде академиялық свобода берілді ғой, біз заң қабылдадық. Соған байланысты практика көбірек болу керек, клинический практика, сол дәрігерлерге сол мәселені қарастырып жатырмыз. Азаматтарды пәтерге тұрақты тіркеуде ортақ жүйе жоқ. Әлі күнге дейін үй иелері баспаналарына ондаған адамды тіркеп келеді. Халыққа қызмет көрсету орталықтарында тіпті сізге көмектесем деген делдалдар өріп жүр. Ақысын берсең, басқаланың кез келген ауданына тұра аласың. Бұл қаншалықты заңды, әріптесім Гүлзияна Ақыпқызы анықтап көрді. Бірнеше жылдан бері шешімі табылмай келе жатқан мәселені тағы бір көтеруді жөн санадық. Халыққа қызмет көрсету орталығына арнай барып көрдік. Мен жайымызды сұрап, делдалдың өзі келді. Қызметін ұсынды, қомақты қаржы талап етті. Қақай нұжына? Есть временный, бір жылға 5000. А есть постоянный сколько? 10000. Қызмет бағасын анықтаған соң телеарнадан келгенімізді айттық. Одан әрі сұрақ қойып жауап алуға тырыстық. Үй иесі ашуға беріліп, қолын бірақ сілтеді. Молодой человек, вот ваш коллега не хочет нам объяснять. Посмотрите, как происходит процедура. Мужчина, аккуратнее. Молодой человек, расскажите, пожалуйста, как происходит процедура. Мемлекеттік мекеме мұндай қызметке шектеу қоя алмаймыз. Біздің құзыретте емес деп аттонын алағашты. Сарарқа ауданының халыққа қызмет көрсету орталығы басшысының айтуынша, оларды жауапқа тарту басқа ведомствоның құзырында. Әрбір азамат, егер де электрон цифрлы қолтаңба қолында болса, өзінің үйі болса, кез келген азаматты тіркей алады. Ол заңдылық. Бір үйге қанша адам тіркелетін ол білмейміз. Ол МВД ішкі істер министрлігінің құзыретінде. Оны толықтай мәлімет айтылмаймын. Адамдарды пәтерге тұрақты тіркеуге отырғызу бизнес көзіне айналған сөзсіз. Заңсыз пайда көзіне тек көші-қон полициясы шектеу қоя алады екен. Алайда ол мекеме бізге сұхбат беруден бас тартты. Себебі? У нас только с разрешения нашего управления. Без разрешения никак? Осылайша пәтерге тіркеуде ортақ жүйенің жоқтығын көрдік. Құзыру органдар қанша тексерсе де, мәселе толық шешімін таппай келеді. Гүлзия Нақыпқызы, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24.
Ал Түркістанда халықтық кеңсе ашылды. Жаңа ғимаратта қала тұрғындарына мемлекеттік қызметтің 63 түрі көрсетіледі. Сондай орталықта шешімін таппай халықты толғандырып жүрген мәселелер мен жергілікті билікке қатысты арыз-шағымдарды қаралады. Жаңа кеңсе толықтай заманауи құрал-жабдықтармен қамтылған. Электронды кезекке тұрып, ғаламтор арқылы ақпарат алуға болады. Игілікті істер тек мұнымен шектелмейді. Енді мұнда шағымданған тұрғынға жауап пошта қызметі арқылы үйіне жеткізіледі. Бұрын түркістандықтар үй салу үшін алдымен жер қатынастары бөліміне, одан кейін архитектура, соңында жарық пен көгілдір отын беретін мекемелердің табалдырығын тоздыратын. Сөйтіп жүріп уақытын жоғалтатын. Енді олай сабылудың қажеті жоқ. Барлығын бір күнде бір жерден тындыруға болады. Қала әкімінің айтуынша, кеңсе жылына 20 мыңнан астам азаматтың өтінішін қабылдауға қауқарлы. Бұл 170 мыңдай тұрғыны бар қала үшін аз, сондықтан биыл тағы бір кеңсені іске қосу жоспарланып отыр. Тағы бір ғимаратымыз бар, қазір Атамекен отырған. Сол жерде де тағы бір филиалын ашып, халыққа екінші мүмкіндігін береміз. Сонда екі жерден толық қамтамасыз етуге мүмкіндігін беретін болады. Және де бұл жерде маңызды мәселе білесіздер, ол сыбайлас жемқорлық, соның да алдын алу, және де мемлекет қызмет көрсету сапасын арттыру. Әзірге айтарымыз осы, 9:00-де қайта қауышамыз.